Әділ шешім қажет. Шахтинск қаласында Ленин атындағы шахтада болған төтенше жағдай бойынша сот процесі басталды. Естеріңізге сала кетсек, апаттан 5 кенші қаза тауып, 4-еуі зардап шеккен. Тергеу 1 жылдан астам уақытқа созылды, және айыпталушылар 8 жылға дейін бас бостандықтарынан айырылуы мүмкін. Не хотят они сдавать там наши. Олар біздің экспертизамызды жоққа шығарып отыр. Бұл қалай болғаны? Бар болғаны бірінші отырыста істі жан-жақты қарамай осындай шешімге келіп отыр. Бұл дұрыс емес. Шахтинск қаласының сотында Ленин атындағы шахтада төтенше жағдай бойынша алдын ала тыңдалым өтті. Естеріңізге сала кетейік, қайғылы оқиға 2022 жылдың 3-ші қарашасында болды. Газды дренажды ұңғымаларды бұрғылау кезінде метанның кенеттен шығуы байқалды. Сол кезде жер астында 700 метрден астам тереңдікте жұмысшылардың ауысуы болды. 101 адам эвакуацияланды, 5 кенші қаза тапты, ең жасы 24 жаста еді. Тағы 4 адам зардап шекті. Олар мүгедектікке ұшырады және әлі де ем алуда. Не было внезапного выброса. Апат кенеттен болған жоқ. Бұл техногендік апат. Метан жарылса, себебі барлық зардап шеккендерде термиялық күйік болды. Судан кейін төтенше жағдайлар себептерімен тергеу үшін мемлекеттік комиссия құрылды. Ал президент Қасым Жомарт Тоқаев, ArcelorMittal Теміртау кәсіпорындағы апаттар жүйелі сипатқа ие болып, инвесторға қатаң шаралар қабылдауды тапсырған айтты. Істі тергеу 1 жылдан астам уақытқа созылды, 4 айыпталушы анықталды, бірақ туыстарының пікірінше, алдын ала тыңдаулардан кейін бәрі бірден қатаң жауап бере алмайтынын белгілі болды. В деле также указана его подпись. Құжаттарда бас инженердің қолы тұрды. Ол шахтада метан газын тарап тұрғанын білді, біле тұра жұмысқа шектеу қоймады. Егер барлығын дер кезінде тоқтатып, шахтаны жауып тастаса, мұндай апат болмаушы еді. Айыпталушы ретінде компанияның Тау-кен кәсіпорнының 4 қызметкері, яғни шахтаның бас инженері, жеделдету және қауіпсіздік техникасы учаскесі бастығының міндетін атқарушы, болжам бойынша учаске бастығы және қауіпсіздік техникасы көмекшісінің міндетін атқарушы және ауысым бастығы бар. Оларға Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 227 бабы 3 бөлігі бойынша құрылыс немесе тау-кен жұмыстарын жүргізу кезінде қауіпсіздік ережелерін бұзу, абайсызда 2 және одан да көп адамның өліміне әкеп соқтырды деген айып тағылды. Егер сотталушы олардың кінәсі дәлелденсе, онда олар 8 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Бірақ бас инженер айыпталушылардың арасынан шығарылуы мүмкін. Галина Инкина сот прокуратураның барлық дәлелдерін қарастыруы керек. Сондай-ақ Қарағанды облысының прокуратурасы шетелдік инвесторлар бойынша тергеу халықаралық тапсырмаға байланысты тоқтатылғанын хабарлады. Негізгі сот отырысы 16 қаңтарға жоспарланған. Жандос Бақытұлы, Николай Шевелев, 5 арна.